Я құрметті көрермен, тікелей эфирде таң нұры саз ақпараттық бағдарламасы студиямызға алғашқы қонақтарымыз келді. Таныстыра өтсек, Тәңірбергенов Медеубек Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан зерттеу университетінің мәдениет және өнер факультетінің деканы. Сонымен қатар Ережепов Мұхаммед Али спорт және туризм факультет деканы. Қош келдіңіздер. Я олай болса, дәл осы аталған қадірлі қонақтарымызды қарсы алайық. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіздер. Қайырлы күн. Амандық болсын. Иә. Бір көрерменмен тілдесемендер. Көңілді жағдайларыңыз қалай? Аллаға шүкір. Жақсы. Жайғасып алдыңыздар. Қош келдіңіздер. Құрметтелі көрмен, аталған оқу ордасы туралы біз кеңен ақпараттармен бөлісетін боламыз. Сондықтан да хабарласыңыздар. Енді қазір ұлттық бірыңғай тестілеу өтіп жатыр. Осы бірыңғай тесті өткергеннен кейін қайда барамын, қайда оқуға түсемін, қандай мамандықтарды таңдаймын деген сияқты түлектерде сан түрлі өздерінде ой пікір болады. Сондықтан да біз сіздерге дәл осы кезде үлкен кеңестермен бөлісетін боламыз. Тағы да ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер. Ал енді ортақ сауал өздеріңіздің факультеттеріңіз туралы айтып өтсеңіздер, қашан ашылды, жетістіктеріңіз қандай, биылғы оқу жылы қандай үлкен жетістікпен аяқтап жатсыздар, осы тұрғысында ортақ сауал болсын. Рахмет, қайырлы күн. Тағы да бір мәдениет өнер факультетінің деканы профессор Таңберген. Жалпы енді осы жылды айтсақ өте бір жоғары деңгейде аяқтады деп айтамыз. Дегенмен мәдениет өнер факультетінің ішіне тарихынан өлетін болсақ, бұл байырғы мәдениет институты менен Шымкент педагогика институтының мамандықтарынан құралған факультет әлі күнге дейін жалғасып келеді. Тарихы сол үлкен тереңдеден. Мысалға биылғы жылғы сол мәдениет өнер факультетіндегі мамандықтарды айтып кетсек, мысалы театр өнері, режиссура, дизайн, кескіндеме, графика, музыка деген сияқты мамандықтарымыз және тыңдығу мамандықтарымыз қазіргі таңда білім алып келеді. Биылғы жылғы жетістіктің өзі енді жалпы Қазақстанда енді мына Әуезов университеті жоғары деңгейдегі екінші үшінші деңгейдегі болатын университет қой. Дәл сол сияқты біздің мамандықтардың да деңгейі сол алғашқы орындарда келеді. Соның дәлелі есебінде биылғы жылғы біздің жаңа айтылып аталған мамандықтардың бізде жыл сайын өтетін республикалық пәндік олимпиада болады. Пән бойынша осы қандай пән оқиды. Сондайдың өзінде жаңа 9 мамандықтың екеуі бірінші орынды Қазақстан бойынша. Үшеуі, төртеуі екінші орын, үшінші орын қарет. Сол жалпы айтқанда барлық мамандығымыз жүлделі үш орынды егеленіп келеді. Атап айтатын болсақ, мысалы тыңдығу мамандығы бойынша Қарағанды мемлекеттік университетін өткен үлкен тыңдығу мамандығы бойынша сұлақ байқауда бірінші орын алып келді. Онда бір соның бір ерекшелігі ол жерде жалғыз емес, жаңағы құп пен қойылым қою, театр сондай қою мақсатында өткен сонда республикадағы қатысқан бүкіл жоғары оқу орнынан бірінші орын алып келді. Енді екінші тағы біреуін айтатын болсақ, қазіргі кезде қайтадан қолға алып жатыр кәсіптік білім деген мамандығымыз бар. Сол кәсіптік білім бойынша республикалық пәндік олимпиада өтті. Сонда да біздің командада 4 адамдық студентіміз жаңағы бүкіл Қазақстандағы өздерінің айтқан мамандықтарының арасында бірінші орын алып отыр. Енді біз осы жерде мына өнер мамандықтарына тоқталатын болсақ, біз енді көп салалы университет болғанменен Қазақстандағы пәндік олимпиада ол бәріне бірдей жүреді. Ол жерде мысалы Жүргенов академиясы бар, Шабыт академиясы бар. Одан басқа үлкен сондай өнер жағына жақын нелерді менімен тайсаласып отырғанның өзінде сол жерлерден екінші, үшінші орындарға алып жатқан жайымыз бар. Енді осы жерде қосып кететін нәрсе жалпы мәдениет өнер факультеті бұл енді Қазақстанда деп айтсақ та жарасақ алғашқы болып мына суретші студенттер, суретші педагогтар деген халықаралық деңгейде симпозиумдар өткіздік. Осы жақында ғана біз мына дизайн мамандығы бойынша халықаралық деңгейде Алтын Өрнек деген фестиваль өткіздік. Оған бірнеше мемлекеттен мына Өзбекстаннан 4 мысалға университетінен жоғары оқу орнынан Қырғызстаннан, Ресейден, Қытайдан мысалға келіп қатысып, бірақ сол жерде тәртіп мына этностиль әр ұлттың өзінің стиліне байланысты мына дизайн нелерін өткіздік фестивальда. Сонда да бас жүлдені осы Әуезов университетіндегі дизайн студенттерінің мамандығы алды. Сондықтан үлкен жетістіктен аяқтап жатырмыз қазіргі таңда. Алдағы уақытта да жоғары деңгейде көрінеді деген ойдамыз. Иә, жақсы. Енді Мұхаммед Али аға, спорт және туризм факультетіне тоқталып өтсеңіз. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Мен мынау спорт туризм факультетінің деканы Ержеп Мұхаммед Али Мәтеновымын. Енді биылғы жылғы біздің бірқатар жаңа жетістіктеріміз болмаса, жаңа бірқатар осы мынау институттың біздің жаңағы
спорт және туризм факультетінің құрылуына тоқталатын болсақ, жаңағы айта кеткендей, бұрынғы жаңағы спорт институтынан құралған, бүгінгі таңда жаңағы осы Мұхтар әуезовтің жаңағы спорт және туризм факультеті болып табылады. Енді бір қатар осы жаңағы жетістіктерде айтатын болсақ, мынау спорт және туризм факультетіне біз енді нақты біздің бағытымыз спорт болғандықтан біздің факультеттің ішінде бірақтан бір қатар мамандықтар оқиды. Оның ішінде жаңағы туризм мамандығы, мейрамхана ісі деген мамандықтар бар. Және де мынау жаңағы бастапқы әскери дайындық сияқты мамандықтар оқиды. Енді оның ішінде айта кетсек, енді біз жаңағы нақтылай спортқа тоқталатын болсақ, мынау биылғы біздің негізгі жетістігіміз, мынау барлықтарыңыз білесіздер, осы 2024 жылы осы шілде айы мен тамыз айының арасында мынау бізде олимпиада өтеді 2024 жылы Париж қаласында. Енді сол Париж қаласында бізден мынау биылғы үлкен жетістігіміздің бірі деп айтсақ болады, бізден 4 біздің студентіміз қатысып жатыр. Оның ішінде атап кетсек, мынау Махмұт Сабырхан, мынау бокстан жаңағыдай бірнеше дүркін әлем чемпионы болған, биыл осы жаңағыдай сертификат алып отыр, неге олимпиадаға. Оның ішінде айта кетсек, тағы мынау былтыр бітірген түлектеріміз ғой 2023-те. Никита Черюхин деген мынау тапаншадан оқ ату бойынша бірнеше дүркін әлем чемпионы, ол да жаңағыдай осы олимпиадаға жолдама алып отыр. Одан кейін айта кетсек, тағы да бізде үшінші Әлімханов Сыздықан грек-рим күресінен тоже бірнеше дүркін әлем чемпионы болып табылады. Одан кейін жаңағы мынау мергендік атыс бойынша Марина Давгунь ол да жаңағыдай осындай жолдама алып отыр. Енді осы бір қатар бізде енді әрине айта берсек өте көп. Бізде 12-ге жуық жаңағы әлем чемпиондары бар, Азия чемпиондары бар, 7 әлем чемпионы бар, Қазақстан чемпиондары одан да көп деп санасақ болады. Енді бізде жаңағыдай осы балдардың енді артынан аяғын басып келе жатқан, бізде мысалы үшін Төрелхан Сабырхан деген бар, мына кеше ғана мынау әлем чемпионатында төрт дүркін чемпион болды. Сол да енді біздің студенттеріміз. Енді биылдыққа мен ойлаймын осы үлкен жетістік, өйткені мынау олимпиадаға осы біздің оңтүстіктегі ірі университеттердің бірінің ішіндегі ең ірі университет именно осы спорт саласындағы үлкен жетістіктерге жетіп осындай жаңағыдай төрт баламызды осы не дейді бәйгеге қосып отырғанымызға қуанамыз. Жақсы, енді осы факультеттің жеткен жетістіктері айтып жатырмыз. Жалпылама сұрағым келіп отыр, енді бітіруші түлектерге кеңес болсын, бақыт бағдар болсын. Дәл осы Мұхтар әуезов атындағы оңтүстік қазақстан зерттеу университетін неге таңдау керек? Қандай озық технология бар? Тағы біздің ұтымды тұсымыз қайсы? Түлектер, басқа аймақтағы біздің қаншама тұрғындарымыз білсінші. Екеуіңізге ортақ сауал болсын. Жақсы, енді рұқсат болсаң бастай берейін. Жаңа айтып кеттік, бұл байырғы төрт саланың қосылған көп салалы университет қой. Бірінші ерекшелігі сол болып тұр. Бұл оңтүстік өңіріндегі, бұл таңдағанда бала мысалға өзіне техникалық маманды таңдайтын болса, соған бала ол солтүстікке или батысқа барудың қажеттігі жоқтығы. Осы жерде мамандық бар, осы жерде сондай ғалымдар бар, осы жерде солардың зерттеу лабораториясы жоғары деңгейде жасалған, сондықтан осы жерде оқу мүмкіндігі бар. Бізде 80-нен астам, жаңылыспасам 84-тен астам мамандықтар дайындайды. Жаңа айтқанда ауыл шаруашылығы болсын, мынау құрылыс болсын, техникалық мамандық болсын, өнері болсын, мәдениет болсын, спорт болсын, жаңа көп салалы деген аттың өзінде осы жерде бір университетте барлығы ол бірінші ерекшелігі. Екінші ерекшелігі қазіргі таңда университет қазір үлкен халықаралық деңгейдегі мынау байқауларда рейтингілерде өзінің осы істеп жатқан жұмысымен қатысып сол жаңағы топ 500 деп айтады, топ 1000 деп айтады, сондай деңгейде кірген. Мына жақын арамыздағы шетелдік мынау балдар түсуші үміткерлер осы бірінші кезекте осы әуезов университетіне келгісі келеді. Соны ойлаймын, мына көп салалы болғандықтан ұзаққа бармай осы жерде білім алуға мүмкіндігі бар болған екен, бірден бір ерекшелігі сол деп ойлаймын. Жақсы, енді Мұхамедәлі мырза, жалпы спорт бұл да үлкен әлем ғой. Сіздердің қаншама осы оқытып жатқан студенттеріңіз, жаңа өзіңіз айтып отырғандай, расында да ол сөздердің барлығын дәлелдейміз. Әлем чемпионаттарында құдай қаласа біздің Махмұттан үлкен үміт артып отырмыз, түлектеріңіз. Енді біздің қаншама мынау мектеп бітіруші түлектеріміз спортқа жақын қаншама жандар бар. Енді осы факультетке түскеннен кейін спортпен ары қарай айналысамын десе, оның сабағы қалай реттеледі, ішкі тәртіп қалай реттелген, осы төңірегін айтып өтіңізші. Рахмет сұрағыңызға. Енді бізде мынау негізі спорт туризм факультетінде жаңағыдай осы спортсмендерге өте бір ыңғайлы жағдайлар болмаса, жаңағыдай осы спортсмендерге жаңағыдай жүлделі орындарға ие болған спортшыларымызға әрине оларға жаңағыдай индивидуальный подход дейміз ғой, енді
жан жеке ар кайсына жанлыди карастырабыз. Энди бул жерде айта кететин нерсе бизде жанлы ар кайсы спортту жалгастырууна, ар кайсы мисалы үчүн жанлы болгон мүмкүнчүлүк туузган мына бизде Мухтар Оёз университетинин ичинде айта кетсек, бизде 5 жанлыди спорт кешенибиз бар. Жана спорт залдарыбыз бар, бокс залдарыбыз бар, грек-рим күрөшүнүн жан залдары бар. Энди онун баары булайша келген кезде мына кеше гана билесиздер, мына былтырдан бери жумуш иштеп атканына бизде үлкен олимпиадалык стандартка сайкес бассейн бар. Жанлы 50-25 стандарт менен салынган. Енді оның бәрі жаңағы біздің студенттерге ертеңгі күні үлкен маман болуға, оны біздің университет таңдауға және осы жаңа спорт саласында үлкен жетістіктерге жетуге туындататын бірден бір жаңағы жағдай жасалған деп айтсақ болады. Өйткені бұның бәрі көптеген жаңағы университеттерде жоқ, бұл біздің жаңағы көп салалы университет болғаннан кейін бірнеше институттарды қосқаннан кейін енді осындай үлкен базасы бар, үлкен жаңағы мүмкіндіктері бар мына студенттердің ертеңгі күнгі қандай да болсын жаңағыдай спортпен шұғылдануына еркін толық мүмкіндіктер бар. Барлық жағынан мысалы үшін жаңағыдай спорт жағынан қамтылған. Жақсы. Мұхаммед Али мырза, айта өтіңізші, егер спорт және туризм факультетін таңдаған түлектер болса, олар ұбт-дан қанша балл жинау керек және қателеспесем шығармашылық емтихан тапсырады. Осыған тоқталып өтсеңіз. Енді мынау спорт саласына тоқтайтын болсақ, мына спорт және туризм ішінде жаңағы мәдениетте де солай ғой, шығармашылық. Шығармашылық, иә. Мынау айта кетсек, жаңағы мынау спорт туризм ішінде және бізде жаңағы ресторан дейді ғой, және мейрамханасы мен туризм факультеті мамандықтары бар. Енді оларда шығармашылық қарастырылмаған, оларда жаңағы ОБТ-дан жаңағы 65 балл жинау керек. Ал енді мына шығармашылыққа тоқталатын болсақ, мынау шығармашылық емтихандар мынау спорт жаңағы факультетіне түсу үшін болмаса жаңағы бастапқы әскери дайындық бар, жаңағы тренерлік іс бар, жүзу ісі бар, енді оның бәріне түсу үшін жаңағы шығармашылық емтихандар арқылы. Енді бұл екі этаптан тұрады. Бір этабы ол жаңағы ОБТ тапсыру керек. ОБТ жаңағы екі пән бойынша болады. Ол жаңағы оқу сауаттылығы және Қазақстан тарихынан. Осы екі сабағына жаңағы жалпылама келген кезде 30 сұрақ түседі. Сол 30 сұрақтан жаңағы жинаған ұпайына қарай бірінші мәселе. Екінші жағы жаңағы шығармашылық дейміз. Енді шығармашылыққа тоқтала кететін болсақ, мынау көрермендерге әрине қызық шығар, мынау бізге түсем деп тұрған жаңағы мынау мектеп түлектеріне. Енді шығармашылықта бұл жерде жаңағыдай көбінесе келген кезде әрине кішкене жаңағы спорттық бейімделген балдарға жаңағыдай жеңілдірек болады. Өйткені жаңағыдай бізде жаңағыдай нормативтер қабылданады. Ол нормативтер жаңағыдай мынау президентский тест дейміз ғой, сол бойынша негізінен жаңағыдай құрастырылған. Оның ішінде жаңағы шығармашылықта 45 ұпайдан жаңағыдай 90 ұпай құрайтын, биылғы жылдан бастап 50 ұпайдан 100 ұпай құрайды. 100 ұпайды жинаған студент 100 балл және қосымша жаңағы ұбт-дан алған емтихандар қосылып жаңағы жалпылама өзінің жалпы баллы жиналады. Жақсы. Медеубек мырза, енді сіз айта өтсеңіз. Соған қосымша қосып кетсек, жалпы тәртіп солай. Жаңағы айтып өткен екі шығармашылық емтиханның біріншісі теориялық бағытта болса, сол өзінің бағытымен. Екіншісі сол таза мамандыққа сәйкес болады. Мысалға театр мамандығы бірінші жалпы мына өзінің мынау көрермендерге көрсететін көрінесін, сөйлеу мәнерасын көрсетсе, екінші жолында бір қойылымның образын ойнап беруі мүмкін. Ал дизайн мамандықтары бірінші сызбамен сызып беретін болса, карандашпен, екінші мамандықта егер киім дизайнын таңдайтын болса, киім туралы өзінің үлесін білетін салады. Интерьер дизайн болса, ол мынау үйдің ішіндегі интерьерді жасайды. Сол сияқты жарнама жасайды. Мен осы жерде бір тағы қосып кетейін деп отырғаным, бұл енді жалпы сондай не бар. Бірақ оған дейінгі университеттерде қырғын жұмыстар жүріп жатыр. Оны атап өтпеуге болмайды. Бізде жылда жас талант деген облыстық Түркістан қаласындағы облыстық оқушылар сарайымен бірлестікте жас талант деген байқау өткізеді. Ол байқауда біздің университет, басқа университетте біреу екеу беруі мүмкін, енді толыққанды білмеймін, бірақ біздің университетте бізде 7 бірдей мамандыққа не берген, жеңілдік берген. Егер де сол жас талантқа қатысып бала бірінші орында алатын болса, 100% жеңілдік береді. Айтып кетейін дегенім, сәулет, дизайн, бокал, музыка, театр, режиссура деген сияқты болса, алтын мамандықтың бәріне. Егер бірінші орын алса, 100% жеңілдік, екінші орын алса, 75% жеңілдік, үшінші орын алса, 50% жеңілдік. Бұны неге айтып отырмын? Бұны айтылып, егер сол жерден орын алып, сертификатпен келетін болса, жаңағы шығармашылық емтихан кезінде ол уже көзқарасы басқаша болады. Сертификатпен олар уже жоғалып бала алады деген, олар уже жаңағы орындалып қойды жаңағы тапсырманы деген сияқты. Онысы бар. Екіншіден осы жерде ақыры әңгіме басталып кетті. Ары қарай бізде сол осы мамандық бойынша республикалық, халықаралық конференция нелерге той, байқауларға қатысып сертификаттар жинайтын болса, оқуға түскеннен кейін мысалға мемлекеттік грант аламаған жағдайдың өзінде оларға тағы да жеңілдіктер қарастырылады.
Енді ол талқыланып тағы да көріп жатамыз. Жақсы, жақсы. Енді әрине кез келген студенттің жақсы маман болып шығуы оқытушы профессорларға, ұстаздарға тығыз қатысты. Оны өздеріңіз жақсы білесіздер. Енді біз аталған университеттің оқытушы профессор құрамдарын жақсы білеміз. Дей тұрғанмен көрменге де айтып өтсеңіздер, құрамы қалай, қалай толықтырып отырсыздар, кадр мәселесін реттеу бойынша не айтасыздар? Жақсы, жалпы мынау өнер мамандығы менен спорт мамандығы басқа мына техникалық педагогика мамандықтарға қарағанда сәл ерекшелігі бар. Үлкен мынау дәрежелі оқытушылар емес, біздерде атағы бар оқытушылар көбірек қарастырылады. Дәреже деген енді кандидаттар ана докторлық қорғау десе, бұл жерде біз жаңағы еңбегі сіңірген қайраткер, еңбегі сіңірген спорт шебері деген сияқты атақтар бар. Ол жөнінен біз осы соңғы 2 жылдың ішінде мысалға бір біз факультеттің өзінде 3-1-дей Қазақстанның еңбегі сіңірген қайраткері мамандарын шақырдық. Ол біздің білім беру саласымен салыстырғанда профессордың несімен, қызметімен бірдей. Одан бөлек мәдениет қайраткері дегендер шақырдық. Сосын қазіргі таңда енді мысалға мына музыка жағынан мәдениет қайраткері үлкен Азия даусында жас қанатта қатысып жүрген мысалға нелер шақырыватыр. Өйткені біздің балдар солай жоғары деңгейге шығу үшін сондай нелер керек. Енді қараңыз, енді қалай ары қарай дамытып жатырмыз. Біз қазіргі таңда осы аталмыш мамандықтардың магистратурамыздар ашылған, и жаңа докторатурамыз ашылған. Жаңа ашылмаған бірнеше мамандықты тағы да ашуға тырысып отырмыз. Өйткені өзіміздің кадрлар қазір магистратураны бітіргендер докторантурада оқып жатыр. Қазіргі таңда бір 5-6 докторантымыз бар. Бір 2 жылда уже олар қорғаса, уже маман болып қосылады. Ал артынша кезекпен мына жүйелі түрде магистратура докторантура оқып жатқан студент үміткерлеріміз де көп. Сонымен толықтырылып отырады. Бірақ бұл нәрсе Қазақстандағы барлық жоғары орындардың оқу орындарына тиесілі нәрсе, өйткені ол мамандықты оқыту үшін белгілі дәреже атақты адамдар болу керек. Атақты тәжірибелі мұғалім болу керек оқытушы. Сондықтан да оны әр жылы оқу жылы оны біз ол сол критерий бойынша оқытушылардың деңгейін қарап отырады, төмен түсірмейді, қоспаса алмайды. Одан бөлек сырттан мына ұзақ шетелден, жақын шетелдерден атақты үлкен ғалым адамдарды шақырып біздің біліктілік берілу курстарын қарастырып отырады. Жақсы, сіз де толықтырып өтсеңіз, иә? Осы жерде толықтырып өтейін. Мынау Медеубек Шматаевич айтып отыр. Енді бізде де тура осы сияқты жаңағыдай бір қалыппен істейміз. Енді бір жалпы бір университет болғаннан кейін, бірақ та енді бұл жерде жаңағыдай мынау еңбек сіңірген жаңағыдай спортшыларды айтқыға кеткім келеді. Мынау осы жылы бізде де мысалы үшін жаңағыдай 2 еңбек сіңірген спортшыны жұмысқа тартып отырмыз. Бізде де магистратура ашылып отыр. Жаңағыдай мынау туризм саласы бойынша, болмаса спорт саласы бойынша жаңағы тренерлік істейміз ғой. Тренерлік іс бойынша мысалы үшін магистратура жұмыс істеп жатыр. Енді мынау биылға жоспарда мына докторантура ашу мәселесі қарастырылып отыр. Енді ойлаймын, бізде де енді ертеңгі күні осы жаңағыдай кадрларды жаңарта отырып, жаңағыдай жас буынды мынау жаңағыдай осы педагогикалық саласына тарта отырып, ертеңгі күні жаңағыдай жайлап-жайлап жаңағыдай біздердің орнымызға да жаңағыдай біз сияқты білікті мамандар даярлайды. Жақсы, енді соңғы сауал қысқа нұсқа болса тіптен жақсы. Мәдениет және өнер факультеті өздеріңіздің спорт және туризм факультеттерінде түскен студенттер мынау әскери кафедраға түсуге мүмкіндіктер бар ма? Жақсы, бастайық. Негізі бұл осы сұрағыңыз өте орынды қойып отырсыз. Бұрын осыдан бір 10 жыл 15 жыл бұрын ол тек қана таңдап мамандықтарға ғана рұқсат беретін еді. Сол сұрақтан туындап отыр ғой. Ал қалыптасқан еді. Қазіргі таңда ондай емес. Барлық мамандықтың барлық қай мамандықты оқыса да әскери кафедраға түсуге мүмкіндігі бар. Әскери кафедра 2 жылдық түрі бар. Ол кезде лейтенант шенін алып шығады. И сосын сержант шенін 1 жыл оқып, сержант шенін алады. Енді ол жерде мемлекеттік жаңағыдай тегін оқитын бөлімі де бар, сосын ақылы бөлімі де бар. Ең бір жерде бір нәрсе. Бәріне бірдей рұқсат бергеннен кейін олардың өзінің жаңағы медициналық анықтамасы өтуден бір бөлек. Кәдімгі критерий бойынша мынау спорттық критерийден өтеді бірінші ГТО-дан. Одан кейін жаңа әр мамандықтың өзі біреуі пожарның мамандығы болады, екінші мынау құрлық әскерінің маманы болады деген сияқты мамандық бойынша өздерінің мамандығын тапсырады. Сондықтан да бізде оқып жатқан қыздардан да балдардан да егер үміткерлер тапсыратын болса түсуге мүмкіндігі бар. Жақсы, кішкене толықтыра кетсем, бұл жерде енді айта кететін нәрсе, мынау әскери кафедрада бірнеше әскери есеп мамандық дейді ғой, мынау бізде мамандық болатын болса, мынау қорғаныс министрлігіне қойылған бірқатар жаңағыдай әскери есеп мамандықтар бар.
Оның ішінде жаңағы құрылғы әскерлер бар, химиялық әскерлер бар, жаңағы грант-аметчиктер дейміз, енді әртүрлі жаңағы сала бойынша не алады. Бірақтан қорғаныс министрлігінің бірінші қойып отқан жаңағы біздің студенттерге негізгі талабы, ол жаңағы GPA балл дейміз, ол жаңағы оқу жақсы болу керек. Жаңағы соның ішінен біздің студенттерінің ішінен көбінесе жаңағы жақсы оқитын студенттерді таңдауға тырысады. Жаңағы оның ішінде жаңағы GPA баллы, одан кейін барып жаңағы спорттық дайындығы, одан кейін барып жаңағы психотест. Осы үш негізде, одан кейін барып содан жаңағы отбордан өтіп отырасыз. Құжат тапсыратын жаңағы үміткерлер өзінің жаңағы шекті балдары бар да, жақсы сондықтан жоғары тапсыруға болады. Жақсы, рахмет, сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Уақыт бөліп келіп, дәл осындай кең ақпаратпен сұхбаттасып, ақпаратты жеткізіп жатқандарыңызға. Ал енді сұхбат соңында өздеріңіздің түйінді қорытынды сөздеріңіз және таңғы тілектеріңіз болса. Иә, тілектерге де айтар кеңестеріңіз болса. Рахмет, құрметті Шымкент қаласының тұрғындары. Мынау кеше ғана Шымкент қаласының күні өтіп, үлкен мереке өтіп отыр. Қаламыз үлкейіп, үлкен мегаполис болды. Мына Шымкентте мөлтек ауданында үлкен конгресс холы ашылып, демалыс орны ашылып, үлкейіп отыр. Сондықтан да құрметті біздің қала тұрғындары, әрдайым мына елімізге тыныштық, заманымыз жақсы болып, мынау біздің жастарымыз өркенді мемлекеттің деңгейіне өсетіндей мамандар болып өсе берсін деп тілейміз. Жақсы. Құрметті көрермен, мынау айтып отқандай кеше ғана қала күні болды. Осы біздің қаламыздың дамығаны, біздің қаламыздың өсіп отқаны әрине әр жағдайдағы осы тұрғынды қуантады. Мынау бүгін жаңағы беріп отқан сұхбатымыздың бәрі осы жаңағы біздің ертеңгі бізге түсетін студенттерге бағытталып отыр. Енді ертеңгі күні бізге жаңағы таңдап түссеңіздер, әрине үлкен де бір жетістіктерге, үлкен де бір жаңағы мынау біздегі шығып отқан спортшылар сияқты үлкен жетістіктерге жетесіздерге. Біріне қосып отырып, мына қала тұрғындарына және бүкіл облыста көріп, бүгіннен бастап осы шығармашылық мамандарға құжат қабылдау басталды. Сондықтан да қош келдіңіздер. Уақытылы тапсыруға шақырамыз. Жақсы, жұмыстарыңыз жемісті болсын. Рахмет. Құрметті телекөрермен, осындай таңғы тілекпен бағдарламамызды ары қарай әуезді әнмен жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар.